Түркістан облысының әкімі Ғұмырзақ Шөкеев жеке қабылдауына жазылған азаматтарды қабылдады. Онлайн форматында өткен қабылдауда өңір тұрғындарының өтініштері сан алуан болды. Түркістандықтар әлеуметтік көмек, тұрғын үй, жол жүргізу бойынша өтініштерін айтып көмек сұрады. Азаматтардың басым бөлігінің өтініші қабылдау барысында шешімін тауып, жауапты тұлғаларға жүктелді. Қалған арыздар бойынша заңдарға сәйкес түсініктеме мен кеңес берілді. Облыс әкімінің қабылдауына жазылған Байдыбек ауданы Шаян ауылының тұрғыны мүгедек ағасына есту аппаратын алып беруді сұрап, үйіне газ құбырын кіргізуге көмек беруін өтінді. Өтініш шешімін тапты, ал жылыту қазандығын алып беру үшін кәсіпкерлер қол үшін беретін болды. Сондай-ақ Созақ ауданы Шолаққорған ауылының тұрғыны шаруа қожалықтарына егін су жетіспеушілігін көтерді. Осы шаға ауданының мына асфальттың төменгі жағы, трассаның төменгі жағы 1000 гектар жерді суармалы жерге айналдыруға мүмкіншілік бар. Соған бір үш канал бар. Сол үш каналды 3 километрге ғана латып жүргізсе, 1000 гектар жер суармалы жерге айналдырып, халықтың игілігіне жаратылар еді. Осы мәселеге мінекей көмек берсеңіз деген ұсынысымыз бар. Біздің шаруаларды түсіністікпен қарап отыр. Біз ризамыз оған. Қолдап жатсыздар. Содан енді ары қарай мәселені енді мына Нұрбек өзің айтып бер, қалай көмектесеміз бұл кісілерін қойып тұрған. Біріншіден үш каналды өткен жылы бетондап бергенбіз 2019-да латоктап. Енді бұл кісілердің ұсынысы жалғастырсақ, мына жеті көлге дейінгі аралықта 1200-1600 гектар жер қосамыз деп отыр да, шаруалар біз сол жаққа шықсақ дегендей. Жалпы ұсыныс өте жақсы ұсыныс. Дегенмен біз сараптап, мына судың жетіспеушілігін есепке ала отырып, ұсыныс енгізетін боламыз. Егер су жететін жағдай болса, қазірдің өзінде судан қиыншылық бар, оны тағы да қоса берсек сәл қиындау болайын деп тұр. Сондықтан егер осы жағдайды ескеріп, қазір жасыл аймаққа кеткен басқа да жерлерді есепке алып, орнына лимит жететін болса, біз бұны қоссақ, бұл өте үлкен серпін береді. Әлеуметтік жағынан осал топтар санатында толық емес отбасы ретінде тұрғын үй кезегінде 2019 жылы тіркелген Түркістан қаласының тұрғыны облыс әкімінің қабылдауында болды. Қолданыстағы заңға сәйкес өтініш айтушының мәселесі тек кезек ретімен шешімін табатыны түсіндірілді. Өмірлік қиын жағдайға тап болған отбасыларға өңірлік халық берекесі жобасы енгізілмек. Жоба аясында тұрғын үйлері жоқ отбасыларға 3 жылға тегін баспана ұсынылатын болады. Онлайн қабылдауында Өмірзақ Естайұлы барлық өтініштерге заң аясында толыққанды жауап берді. Елдегі пандемияға байланысты жеке қабылдаулар мен жиындар онлайн форматына көшкен белгілі. Тұрғындарды қабылдау халықпен байланысты тиімді ұйымдастырып, тұрғындар мәселесінің шешілуіне сеп болар сөзсіз. Түркістан қаласынан Перизат Ортай, Мұқан Мұратұлы, жаңалықтар.